Алдағы 2 жылда Жетісу өңіріндегі Шалғайдағы елді мекендерде 116 медицина нысандары қолданысқа беріледі. Ауылдарда денсаулық сақтау саласын жақсарту ұлттық жоба ретінде қаралып отыр. Ал жыл соңына дейін еліміздің ауыл аймақтарында 309 медицина нысандарын салу жоспарлануда. Ұлттық жоба туралы премьер-министр Әлихан Смайыловтың қатысуымен болған аймақтық штаб цифрлық үкімет отырысында айтылды. Жиынға онлайн режимде облыс әкімдері де қатысты. Отырыста денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният осы қатысты баяндама жасады. Айтуынша, ауылдарды медицина бөлімшелерімен толық қамтамасыз ету бойынша жол картасы құрылды. Ұлттық жоба 2023-2025 жылға дейін аяқталады деді. Әлихан Смайылов облыс басшыларына құрылыс алаңдарына инфрақұрылым жүйесін толық жеткізуін тапсырды. Мемлекет басшысының тапсырмасымен құрылған ұлттық жоба басты назарда болатынын ескертті. Сондай-ақ жиында тағы бір өзекті мәселе көтерілді. Еліміздегі фармацевтика саласындағы өндірісті 50% арттыру. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев дәрі-дәрмек өндірісін 2029 жылға дейін көбейтуді тапсырған.